Беларусьтегі парламенттік сайлаудың нәтижесі белгілі болды. Орталық сайлау комиссиясы өкілдер палатасына сайланған жаңа 110 депутаттың есімдерін жариялады. Алайда көбісін жаңа деп айталмайсың, көп жылдар бойы парламентте жұмыс істеген тәжірибелі саясаткерлер. Беларусь елінің саяси бағыты жөнінде бұл елдегі тілшіміз баяндасын. Беларусьтегі сайлау қалыпты жағдайда өтті. Оппозициялық партиялардың бірде-бір өкілі парламентке өте алмады. Ал жеңімпаздардың барлығы халыққа жақсы таныс тұлғалар. Дегенмен биылғы сайлаудың өзіндік ерекшелігі де болды. Үміткерлердің көбісі сайлаушылармен тікелей кездесудің орнына үгіт-насихат жұмыстарын әлеуметтік желілерде жүргізуді ұйғарған. Люди хотят, и это, наверное, совершенно правильно. Халық үміткерлерді өз көзімен көріп, қандай уәде беретін естігісі келетіні түсінікті. Менің ойымша, бұл сайлауда осындай тікелей байланыс жетіспей қалды. Парламенттің жаңа құрамына 110 депутат сайланған. Беларусь үкіметі бұл жөнінде мәлімдеме жасап, парламент уақытылы заң жүйесін өзгертіп, биліктің барлық өзге тармақтарымен тиімді әрекеттесу қажеттігін атап кетті. Депутаттардың жаңа құрамы экономикаға ерекше көңіл бөледі деп күтілуде. Байқаушылар мен саясаттанушылардың көбісі бұл науқанды алдағы президенттік сайлауға дайындық деп санаған. Александр Лукашенконың айтуынша, елдегі жоғары лауазымның тағдырын халық шешуі тиіс. Әзірше мемлекет басшысы орны үшін күресу ниетін оппозицияның бірнеше өкілі мен либералдық партияның жетекшісі жариялаған. Если люди меня не поддержат на каких-то выборах, я на них не обижусь. Халық мені сайлауда қолдамаса, өкпелемеймін. Мен талай жыл осы қызметті атқарып келемін. Келесі сайлауға бару бармауымды сіздер шешулеріңіз керек. Мен өз кандидатурамды ұсынамын. Сіздер бұған үзілді-кесілді қарсы болсаңыздар, әрине уайымдамаймын. Бірақ бұл лауазымға жабысып алмауға уәде берген едім. Сол сөзімнен қайтпаймын. Орталық сайлау комиссиясы президенттік сайлаудың нақты мерзімін әлі жариялаған жоқ. Президенттің өзі айтқандай, ол 2020 жылдың жазында өтуі мүмкін. Ал осыған дейін жаңа сайланған депутаттар өздерін халыққа танытуы тиіс. Олар жұмысын 6 желтоқсанда бастайды. Ал жуырда Еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымы, парламенттік ассамблея мен демократиялық институттар және адам құқықтары жөніндегі бюро байқаушылары Беларусьтегі парламенттік сайлау ережелерге сай өтті деп таныған жоқ. Талғатбек Абдықожа, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Беларусь, Минск.